гүл құрамасын деп, оған суды құя бересің, құя бересің. Ол сіңіре берет, сіңіре берет. Тіпті шелектеп тасысаң да су мұның бойына сыя берет. Бірақ өсім жоқ. Сол баяғы қалпы. Өткені бұл жасанды өсімдік. Жасанды өсімдіктің жағдайындағы бір оқиғаны бір жыл бұрын айтып едік. Астаналық тұрғын Сәуле Исатаева банкке салым салып, артық пайда табуды ойлайды. Өкінішке орай қаржы институты әлгі гүл тәрізді ақшаны сорып алып, сорлатқан. Біз араластық, айдан айға созылған арпалыс ақыры шешілді. Осыдан бір жыл бұрын депозитке ақша құйып, әнеміне дивидиент алам деп отырғанда мүлдем ақшасыз қалған Сәуле Исатаеваның жағдайын көрсеткен едік. Естеріңізде болса, Исатаева ханым Астанадағы қаржы институттарының бірінде депозит ашып, 4000 доллар көлемінде алғашқы салым сала. Заключили договор, открыли счет. Вот. Келісім шартқа отырып шот аштық. Депозит 3 жылға ашылған болатын. Біраз уақыт біз ол ақшаны пайдаланған жоқпыз. Бірінші рет атанамның депозиттен 200 долларды алып беруді өтінген уақыт 2016 жылы еді. Одан кейінгі уақыттары 100-200 доллар көлемінде жалпы сомасы 1000 доллар шамасында ғана шотымнан ақша алған болатынмын. Сол 2016 жылдың 22 ақпан күні шотымда мүлде ақшаның жоқтығын білдім. $4000 200 долларды бір шешіп, тағы 200 долларды екінші мәрте жалпы 1000 доллардай шешкен күннің өзінде кем дегенде 3000 доллар қалу тиіс еді ғой шотта. Бірақ банк менеджерлері Сәулеге депозитіңізде мүлдем ақша жоқ, өзіңіз қол қойып шешіп алғансыз деген жайсыз хабарды жеткізгенде төбе шашы тік тұрған. Оның ғана емес, бейнетпен біраз жылдар бойы жинаған әлдегімдердің жымқырғанын білген ата-ананың да. Әкесінің маңдай терін сыпырып, ұстаған малын сатып, қойыстыған, соны сатып, үйялар, жылстрой Сбербанкқа саламыз деп, сөйтіп отырғанда, осы ақшамыз осылай жоғалды. Бұл бір жыл бұрынғы түсірілімет айтқандай бұл істегі тағы бір сорақылық, тергеушілер істі жүргізу барысында шағымданушының арызын жоғалтып алған көрінеді. Біздің назарда бағдарламасы бұл бассыздыққа бей-жай қарай алмай, тоқтатылған істі қайта жандандыруға мұрындық болды. Нәтижесіз емес әрине. Банктан мәліметтер сұраған кезінде жаңа бейнетаспаға түсірілген өздерінің тиісті ақпараты 95 күннен артық жаңағы ол өшіріледі екен. Сол шамалы қиындық туындап тұр. Депозитке салған Исатаеваның құқын қорғау үшін қазіргі таңда жаңағы сот сараптамалар тағайындау қажет. Ол бойынша прокурорлық нұсқау берілді тергеушіге. Міне осылайша істі бір-біріне сілтеп бұлар қалды. Ақшаны алған мен емес, сәйкесінше құжаттардағы қол да мен емес деп шырылдап Сәуле қалды. Ақыры қол жазу сараптамасына жүгінуге мәжбүр болды. Он қағазға он қолымен де сол қолымен де қатар-қатар қолын қойып сараптамаға жібергенде банк құжатына қойылған қол Сәуле Исатаеваға тиесілі емес екендігі дәлелденді. Біздің назарда бағдарламасына көп рахмет. Эфирден көрсеткені сол еді, іс қайта жанданып жүре бастады. Сараптама нәтижесі белгілі болған соң банкке тағы хабарластым. Қойылған қол менікі емес екендігі де. Ақшаны да мен шешпегенім дәлелденді. Қазір жоғалған ақшаны банк қайтадан шотыма аударды. Біздің де мақсат сол еді. Әсілі бұл оқиғаның тараптарға берер сабағы мол. Біреудің қалтасына қол сұғып, одан қалды қолын қолдан жасап, ақырында Сәулені алаяқ етіп қойғандар да кінәсін мойындады. Бастысы Сәуленің жоғалған қаражаты қайтарылды. Хош, бұл былыққа қатысты әділдік бізден, төрелік көптің хақы.